Я халықтың көбі несиеге байланған, ал өз бетімен мал табам десеңде қиюы келмейтін дүние көп. Төрт түліктен рахат көрем деген шаруалар жайылым таппай жүр. Түркістан облысындағы ауылдардың айналасы түгел егістік алқа. Сондықтан тұрғындар қолда бар малын ұзатып шығара алмайды. Кейбірі баға алмаған соң сатып та жатыр. Бұл өңірде мал жайуға 3 миллион гектар жайылым қажет. Бұған дейін пайдаланылмай жатқан және заңсыз бөлінген жер телімдерін мемлекетке қайтару үшін Аманат партиясы жанынан арнайы жер комиссиясы құрылған болатын. Құрамында депутаттар, бас прокуратура өкілдері және тәуелсіз сарапшылар бар. Олар бүгін облыс тұрғындарымен кездесіп, мәселені талқылады. Бір айтары, арнайы комиссия бұған дейін Қарағанды, Жамбыл және осы Түркістан облыстарындағы 140 мың гектар жайылымды мемлекет меншігіне қайтарған. Өзім Есихан ауылында тұрамын. Мал жайтын конкретный жайылым жоқ. Себеп елді мекен айналасын қоршалы суармалы жерлерімі қоршалған. Оның ар жағында ауылдың ортақ жайылым жоқ. Ол бір шаруа қожалықтың болмаса бір ірі кәсіпкердің жайылым жері. Сол жерде ортақ жайылымға алмаса, ол үйде малын ұстап бүгінгі күнде убытқа отыр. Жерге байланысты партияға 600-ден астам арыз түскен. Түркістанда өзіндік облыстық жер комиссиясын құрамыз. Сөйтіп сол жер аманаты комиссиясы осындай мәселелердің барлығын қарап беріп отыратын болады. Заңға осындай мынандай ұсыныс енсе, кадастрлық нөмірлер жаңағы былай берілсе деген сияқты біраз ұсыныстарын беріп жатыр.